Қайырлы күн, Балапан арнасының тұрақты көрермендері. Сәлем, достар. Эфирде қызыққа толы кім мықты сайысы. Және оның жүргізушілері мен Олжас Сақ, менің кішкентай әріптесім Адина Даниярқызы. Бүгін сайысқа ерген ол қыздармен жақынырақ танысатын уақыт келді. Адина, дұрыс айтасың, мен қазір алаңға бірінші болып шығатын топты шақырайын. Керемет топ. Оян қазақ тобы. Қарсы алайық. Оян қазақ тобы ортамызға келді. Аттар қандай керемет екен, е? Ал енді ортаға самғау тобын шақырамыз. Қалай санаға самғау тобы. Құрметті достар, құрметті жанкүйерлер, сайысымызды бастамас бұрын біз Адина екеміз екі топпен әдемілеп танысып алайық. Бірінші болып шыққан Оян қазақ дейді. Өздеріңді таныстырып өтіңдер. Ару 9 жаста ережесіз жекпе-жекке қатысады. Медина 8 жаста шахмат үйірмесіне барады. Султан 7 жаста бокспен шұғылданады. Амира 7 жаста сурет салғанды жақсы көреді. Топтың ұраны... Оян қазақ ақсақта, сайыстардан бастапты. Жарайсыңдар. Мінекей Адина, Оян қазақ тобымен танысып алдық. Бір бәрімізді серпілтіп, оятып жібергендей болды. Ал, Адина... Самғау тобымен танысайық. Қалам қаз 8 жаста бүйірмесіне қатысады. Інжу 9 жаста ағылшын тілін жақсы көреді. Айзере 7 жаста бибилеп ән айтқанды ұнатады. Нұрсұлтан 6 жаста балабақшаға барады. Ұранымыз биге самған қанатында ма! Бүгінгі ойында жеңімпаз атану үшін екі топ үш айналымнан сүрінбей өтіп, мейлінше көбірек ұпай жинау керек. Ал мен Айдос пен Дамирді ойналымына шақырайын. Олар ережелерінің сақталуын қадағалайды. Ал, қарсылайық. Бірінші айналым өте қызық өтеді. Қалай сонда? Еткені алғаш қайналымның атын... Құра-бұра! Құра-бұра. Логикамен бірлікті талап ететін бұл сайыста, екі топ өз алаңында жатқан лего бөлшектерін жинап текше құрастыру керек. Текшені бірінші құрастырған топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Біздің сайыскерлер алғашқы ойын ережелерімен жақсылап танысып алды. Ал сайыскерлер дайынсыңдар ма? Yeah! Ендеше ойынымызды бастайық. Кім мықты, кім күшті? Алға! Ал екі топта бірден ойынға кірісіп кетті. Самғау тобы барлығы жабылып құрастырып көріп жатыр. Әрине бірден құрала кетпейді. Оңай дүние емес әрине. Қарсыластары Оян қазақ тобы да барын салып бағуда, ата-аналардың да қолдауы керек ақ. Сырттан қарағанда бәрі бір оңай секілді. Бірақ ақыл ойды іске қосу керек. Дегенмен де екі топтың да талпынысы өте мықты деп айтуға болады, құрметті көрермен. Әр түрлі құрылымда көруге болады, міне самғау тобы дұрыс құрастырып келе жатқан
сияқты. Легоның бір бөлшегі ғана қалған сияқты. Бір-екі ғана бөлшегі қалды, сонымен енді соларды дұрыс құрастырса болғаны. Әрине, міне көрдіңіздер ғой, самғау тобы бірінші болып құрастырды, жарайсыңдар. Алғашқы айналым осымен аяқталды. Достар, міне алғашқы айналым өз мәресіне жетті. Өте тартысты ойын болды. Ата-аналар сондай қолдау білдірді. Ата-аналар өте белсенді екен. Иә, дұрыс айтасың. Ал, алғашқы айналымның нәтижесін көрейік. Экранға назар аударайық. Оян Қазақ 5 ұпай. Самғау тобында 10 ұпай. Оян Қазақ, алғашқы айналым сендерге несімен қиын болды? Бізге логикалық қиын болды. Бірінші рет құрастырып тұрсыңдар ма? Әлде үйде кішкентай нәрсесі бар еді ғой? Бірінші рет құрастырып тұрдық. Ата-аналардың да көмегі тимеді ма сендерге? Былай-былай деген. Түсіну қиын болды. Келесі сайыс оңай болмайды, Оян Қазақ. Сондықтан да ояныңдар, ояныңдар. Жарай ма? Аттарыңа лайық болыңдар. Мұқият төрешілер не көрсетеді, соны мұқият көріп алыңдар, жарай ма? Сайыскерлер, сендерді 10 ұпайларымен құттықтаймын. Ал енді сөз кезек өздерінде. Сендерге бұл сайыс ұнады ма? Өте қатты ұнады. Несімен ұнады сендерге? Бөлшектерін құрастырған өте қызық болды. Оян Қазақ, самғау, сендерге ортақ сұрақ қояйын. Жалпы үлкен ғимарат салу үшін қандай мамандар қажет? Құрылысшы. Құрылысшы, дұрыс айтасың. Және? Дизайнер. Дизайнер, иә, ол өте қажет. Тағы да? Архитектор. Архитектор, дұрыс айтасың. Және көп адамдар. Және көп адамдар. Және көп адамдар қажет, иә? Балалар, бұл сұрақты қойып атқан себебім, өйткені мына құра-бұра ойыны дәл осы архитектор мамандығына ұқсас. Түсіндіңдер ғой? Ал Адина, бізде келесі айналым қандай? Алғашқы айналымда логика қажет болса, бұл айналымда бізге жылдамдық керек. Олай болса, біздің екінші айналымымыз жылдамдық. Жылдамдық. Бұл сайысты алғашқы ойыншы самокатпен берілген межеге дейін барып қайтатын болады. Ал келесі ойыншы секіргішпен секіріп межеге дейін барып келуі керек. Дәл осылай барлық ойыншылар қайталап шығады. Ойында бірінші аяқтаған топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Самғау тобы, дайынсыңдар ма? Ал, Оян Қазақ, дайынсыңдар ма? Ойын шарттары да екі топқа түсінікті болды. Олай болса, кім мықты, кім күшті? Алға! Бастаймыз кеттік. Қаламқас пен Амира ойынды бастады. Жанкүйерлер қаламқас, қаламқас деп айқайлап қолдау білдіріп жатыр. Амира да қалыспай келеді, дегенмен қаламқас мәреге бірінші жетті. Бірақ Аружан қарап тұрмай бірден алға ұмтылды. Оян Қазақ тобының ойыншылары әлі алаңға шыққан жоқ. Міне Інжу енді ғана ойынға қосылды. Інжу Аружанды қуып жете алар ма екен? Жоқ, Аружан мәреге бірінші жетті. Мединам самокатпен зулап барады. 6 жасар Нұрсұлтан да ойын алаңына шықты. Әзірге жылдамдығы жаман емес, қапына жері сүрініп кетті. Ештен кетпес, аздап уақыт жоғалтып алды, қарсыластарда барын салып жылдамдықтарын арттыруда. Нұрсұлтан намысқа тырсып, самокатпен жүйткіп келеді міне.
Сонымен қай топ бірінші аяқтайды екен? Қапынан Нұрсұлтан мәреге жетпе қойды ба? Ата-аналардың міне қолдауы тездет, тездет деп жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, Оян Қазақ тобы мәреге бірінші жетті. Жарайсыңдар. Сонымен екінші айналым аяқталды. Ал достар, көрермендер, екінші айналым өте тартысты, сондай қызықты өтті. Айдина, білесің мен жанкүйерлердің өздері орнынан тұрып, алаңға шығып, өздері самокатты тебетіндей болды ғой, байқадың ба? Иә, байқадым. Олай болса, енді біз көп созбай, әдептен озбай, алғашқы, яғни екінші айналымның ұпай сандары қалай болды? Экранға назар аударайық. Екінші айналымның ұпай сандары Самғау тобында 5 ұпай. Оян Қазақ 10 ұпайды еншіледі. Ал енді құрметті көрермендер, Самғау тобынан сұрап көрейікші. Самғау тобы жаңа бірінші айналымда бірінші болып келген, екінші айналымда кішкене жігер жетіспеді ме екен бұл балаларға? Ал балақайлар, айта қойыңдар, несімен қиын болды жылдамдық? Біздің топта самокатпен жүру и скалка комиссия кіру өте қиын болды. Қиын қысқа соқты. Негізі аулада скалка ойнап жүретін бе едіңдер былай? Ойнайтынбыз бұрын. Ал қазір кішкене жаттықпағаннан кейін жеңіл қалдық та. Кішкене қиын болды, иә? Саған не қиын болды? Маған секірмек пен секіру қиын болды. Оян Қазаққа мен жаңа шабыт беріп едім, Мадина. Шабыттанып екінші айналымда арасында бірінші болып келді бұл топ. Оян Қазақ, осы айналымда жеңімпаз болдыңдар. Не көмектестім? Маған өзімнің мықтылығы және секірмек пен секіруді мен жақсы көрем, сол үшін мен жеңдім. Бұл жерде маған жылдамдық қана көмектесті. Мінекей, екі топта біздің екі айналымнан жақсылап өтті. Енді бізден сіздерге кеңес. Жалпы самокат тепкен кезде қауіпсіздік шараларын сақтау туралы білетін шығарсыңдар, е, балалар? Иә. Жолда, көлік жүретін жерде, бағдаршамнан өткенде мұқият болу керек. Және де каска кию, айналаңа қарау, және тағы басқа. Түсіндіңдер ғой? Достар, хоккей ойынның отаны Канада мемлекет екен. 1866 жылы осы елде хоккейге ұқсас ойын пайда болған деген деректер бар. 1879 жылы хоккей спорт ойының ережесі бекітілген. Ал ойынға арналған жасанды мұз айдыны 1899 жылы Монреал қаласында салынған. Біздің ойын алаңында да хоккей ойнауға болады. Қалай десеңдер, үшінші айналым шарттарымен танысайық. Танысайық. Үшінші айналым хоккей! Хоккей. Ойыншылар хоккей таяқшасының көмегімен алаңда тұрған хоккейшілер арасынан алып өтіп, шарды қақпаға салу керек. Бірінші болып келген топқа 10 ұпай, екінші топқа 5 ұпай беріледі. Ал қақпаға салынған әр шар үшін топқа қосымша 5 ұпай беріледі. Адина, ең шешуші сәт. Біздің төрешілер ойын шарттарын көрсетіп берді. Сұрап көрейік, сайыскерлер дайын екен. Дайынсыңдар ма? Ойын шарттары сендерге түсінікті ма? Иә! Онда сәттілік серік болсын. Кім мықты, кім күшті, алға бастаңдар кет. Соңғы айналым. Ойында аружан мен қалам қас бастады. Әзірге қыздардың аяқ алысы жаман емес. Қатар келе жатыр. Ал аружанды қараңыздаршы, өте мұқият ойнайды екен. Және қақпаға алғашқы голды салды. Ал қаламқас асықпай келіп қоржынға бір ұпай салып кетті. Ал ендігі кезек Інжу мен Мединада. Әзірге екеу де асығар емес. Міне қақпаға жақындап келеді. Қазір көреміз. Қап Мединаның салған соққан добы қақпаға дәл тимеді, қисық кетті. Інжу барынша сабырлы. Міне Інжудің соққан добы қақпадан дәл табылды. Султан ойын алаңына шықты. Қарсыластарда қатар келе жатыр. Әзірге ойын тең өтуде деп айтуға болады. Кімнің қанша гол салғанын ойын соңында бірақ білетін боламыз. Жақсы, екі ойыншыда. Қабат деген ай, ох, міне, тамаша. Ал енді
Амира алаңға қайта шықты. Өтті шапшаңғыз екен міне. Ой, тамаша қандай. Мына жерде қалай болады екен енді Амира. Қақпаға гол салды. Жарайсың. Байсадын еселеп жатыр. Енді Инжу мен Ару ортада. Жанкүйерлер тағат таппай отыр. Дауыстар тіптен бізге жетіп жатыр. Мына жерде қараңыздаршы қандай керемет ойын болып жатыр. Қызу, тартыс, талас. Бір-бірінен қалыспай жүгіріп жүрген қыздар, ұлдар. Алаңға кімнің шығып, кімнің шықпай жатқанды көріп үлгермей жатырмыз. Өйткені мына жерде ойын өте жылдам өтуде. Жақсы, міне көрдіңіздер ғой. Талаптар қандай керемет. Оқ, жарайсыңдар. Екеуі де қақпаға гол салды. Уақыт өткен сайын балалардың да жылдамдығы артып келеді. Ойын қыза түскен шақ. Кім қанша ұпай жинады екен? Сонымен ойынның соңына жетіп қалған секілдіміз. Тездет деп жатқан сәті міне. Кішкентай қызымыз Амира алаңда жүр қазір. Қандай керемет, жарайсың Амира. Жылдамдықты қараңызшы. Оо. Қақпаға гол сала ала ма екен? Жоқ, әттеген-ай. Қақпаға гол сала алмады. Келесі ойыншымыз мына жақта. Қазір міне Самғау тобының ойыншылары асықпай жүр әлі. Неге асықпай жүр екен? Бірақ дегенмен де қақпаға гол салып кетті. Келесі ойыншы ортада жүр. Самғау тобы. Қандай керемет. Оян Қазақ тобының да ойыншылары қалыспайды. Қыздар ортада. Қыздар негізі жақсы ойнайтын секілді хоккей таяқшасымен. Көрдіңіздер ғой, екі қыз да қақпаға гол салып кетті. Сонымен аз ғана уақыт қалды, жылдамдатамыз. Хоккейшілер арасынан допты қалай-қалай алып өтеді. Қыздардың икемі өте жақсы екен. Өте пысық қыздар, жарайсыңдар. Міне бүгінгі ойынға тыңғылықты дайындықпен келген екен. Керемет. Қаламқас ортада. Қаламқастың добы қазір қақпаға дәл келді. Жақсы. Өте жақсы деп айтуға болады. Қыздар бірінен соң бірі отаға шығуда. Қазір міне Оян Қазақ тобының ойыншылары ойынды аяқтады. Ал Самғау тобының ойыншылары соңғы ойынды толық аяқтауға қазір қақпа алаңына келе жатыр. Міне гол, сонымен ойынымыз аяқталды. Кім мықтының үшінші айналымы өз мәресіне жетті. Бұл сайыста ұпай саны, яғни қақпаға қанша доп түсті, сол бойынша есептеледі Адина. Біздің төрешілер мұқият санап алды. Сұрап көрейік. Оян Қазақ тобы 9 доп салды. Самғау тобы 11 доп салды. Тамаша көрсеткіш, тамаша көрсеткіш. Мінекей, бұл сайыста да жылдамдықты, ептілікті дұрыс пайдаланды екі топта. Енді жарыс болған екен, біреу қалып келеді, біреу озып келеді емес пе, Айдин? Дұрыс қой, а? Олжас аға, онда үшінші айналымның нәтижесін көрейік, экранға назар салайық. Үшінші айналымның нәтижесі Оян Қазақта 5 ұпай. Оян Қазақ, үшінші айналымда кішкене артта қалып қалдыңдар. Не кедергі болды бұл сайыста? Айтып өтіңдерші қан. Мен асыққаннан допты игере алмай қалдым. Ештеңе жоқ, еңселерін түсірмеңдер. Бұл жарыс, сайыс, сайыста барлығы болады, Оян Қазақ. Жарайды, келесі Самғауға көшейік. Самғау, құттықтаймыз. Бұрын соңды жалпы хоккей ойнап көрдіңдер ме? Жоқ. Еліміздің мықты хоккей командасын білесіңдер ме, балалар? Білмесеңдер айтып өтейік, балалар. Бізде Барыс командасы бар, мықты хоккейшілерден құралған, және де Алтай, Арлан, Торпедо командалар бар екен. Жаттап алыңдар мұқият. Кім мықты сайысында бақ сынап, күш пен бірліктің үлгісін көрсеткен үшін Бекетовтер әулеті және де Дінмұхаммед әулеті марапатталады. Ай, жарайсыңдар. Кім мықты сайысы қатысушыларына естелікке 9 құмалақ ұлттық ойын ұсынған TAS Group компаниясына алғыс білдіреміз. Енді балақайлар, ұлттық ойында үйренетін боласыңдар. Міне 9 құмалақ сендерге сыйға тартылып жатыр. Ал 25 ұпаймен бүгінгі жеңімпаз Самғау тобы. Кім мықты сайысында бақ сынап жеңіске жеткен үшін Қуанышбек әулеті марапатталады.
Нұрлан Нұрсұлтанның да мінекей ойынның соңында марапаттау кезіндегі сальтосын, акробатикасын көріп атырмыз. Құрметті көрермендер, ал балақайлар, ұлттық ойын ұсынған тоғыз құмалақ сендерге де сыйға тартылады. Тас Груп компаниясына осы орайда үлкен алғыс білдіреміз. Адина, кім мықтыны тамашалайтын қадірлі біздің кішкентай балапандар. Міне, ойын өз мәресіне жетті. Біз Адина екеуміз сендермен қимай-қимай қоштасамыз. Сау болыңдар!